Мәслихат депутаты өзі сайланған округ тұрғындармен тығыз байланыста, ынтымақтастықта болуы тиіс. Халық аманатын арқалап жүргендіктен, әрбір депутат сайлаушыларын атқарып жатқан жұмыстармен, өкілді орган қызметімен хабардар етуге міндетті. Армысыздар, эфирде өкілді орган тынысынан ақпар беретін Мәслихат хабары. Жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы заңға сәйкес, мәслихат депутаты өз округі сайлаушылармен тұрақты байланыс жасауға, оларға мәслихаттың жұмысы, оның тұрақты комиссиялар мен өзге де органдарының қызметі, мәслихат шешімдерінің орындалу туралы жылына кемінде бір рет хабарлап отыруға міндетті. Сондай-ақ өзінің депутаттық қызметінің барысы туралы мәслихат шешімдерінің орындалуын ұйымдастыруға және бақылау жасауға қатысуға құқылы. 6-шы шақырылған қалалық мәслихат депутаттары халық алдында есеп беру кездесулерін бастады. Алғашқылардың бірі болып 4-ші Абай сайлау округі бойынша сайланған қалалық мәслихат депутаты Нахып Ануар Мауленулы сайлаушылар алдында есеп берді. Әнуар Нахып алдымен жиналғандарды қаланың әлеуметтік экономикалық жағдайымен таныстырып өтті. Сонан соң қалалық мәслихат ықпалымен биыл атқарылған жұмыстарға тоқталды. Өкілді орган жыл басынан бері 4 кезекті, 10 кезектен тыс сессия өткізді. Онда қаралған мәселелердің 40-қа жуығы бойынша тиісті шешімдер қабылданды. Сайлау округі қаланың Шанхай коммунизм аумағын қамтиды. Ағымдағы жылы Құтыкенов Асфентияр тұйығының жолы жаңартылды. Енді бірнеше жолдар күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстарын күтіп тұр. Жиында сайлау өздерін толғандырып жүрген мәселелер бойынша сауалдарын қойды. Басым бөлігін қоғамдық көлік мәселесі алаңдатады. 20-ші маршрут сағат 5-тен кейін тоқтап қалады. Бұлардың сабағы 6:30-да бітеді, қараңғыда. 6:30-да бітеді, мен күтіп тұрам. Я 15-ші маршрутқа барсақ, ол да жоқ. Мінгіз жіберейін десем. Сонымен мен ақсаңдап ана мостыға барып, екеуіні шығарып салып, бері қарай өлейін деп үйіме зорға жетем, ақтер көктер болды. Суббота воскресенье вообще болмайды. 47 минут күткен күнім болды мен мысалы сол маршрутты. Қатаң талап қойылып жатыр қазір күнделікті. Бұл қоғамдық көлік деген қала бойынша бүкіл біздің Қызылордада емес, бүкіл әлемде десем де мен өтірік айтпайтын болам, бұл үлкен мәселе, үлкен күрделі мәселе бұл. Бір жерге келтірмесе болмайды. Оның барлығы қала әкімінің де, облыс әкімінің де бұл үлкен мәселесі болып тұр қазір. Альфараби мөлтек ауданынан келген Дихангүл Сыдықова көшесіне тас төселсе деген ұсынысын айтты. Сонымен қатар зейнеткер депутаттан электр қуатына қатысты түйінді тарқатып беруді сұрады. Светтің жағдайы мынандай. Міне, өртеніп жатыр. Карандаш бөренеге високоутқа байлап қойып көріп отырмыз. Мынау менің өртеніп жатыр. Мынау бет салса өртеніп қалып жатыр. Әдей көрсетейін деп алып келдім. Ол арада қаншама қалып тұрады, өртенсе обал ғой бәріне де. Маған да балашағам керек, жасыратыны жоқ. Бұл аумақ халық қалаулысының сайлау округіне қарамаса да, депутат мәселені қаперге алып, бір шешімін табатыны туралы уәде етті. Ендігі бір тұрғын көп аузында Светлый канал аталып кеткен аумаққа қоқыс тастаушылар жиілегенін айтты. Тазалық мәселесін көтерген сайлаушының сауалына қонымды жауап берген депутат көпшілікті сенбілікке шақырды. Ортақ шаруада ұйымшылдық таныту, тұрғындардың өзін тазалыққа үндеу игілікті іс. Енді жылдағы өзіміздің үрдіс бойынша мынау халықтың алдында есеп беру кезеңі бүгін келіп тұр. Сонымен мынау халықтың алдындағы есебімізді бердік, халықтың мұқтажын барлығын тыңдадық. Енді ары қарай жұмыс жасауға енді барлығына дайынбыз. Бұл жердегі халықтың основной өзі сұрап жатқаны жаңағы мынау маршрут жөнінде, қоғамдық көлік жөніндегі сұрақтар көп туындады. Және мынау студент балалардың жәндегі 50% жеңілдікпен жүруі жөнінде де, сосын жәндегі мынау пешеходный переход жаяу жүргіншілерге жол сызықтары жөнінен күрделі мәселелер болып тұр. Бұның барлығында алдында өзіміз, өз тарапымыздан біз депутаттар болып, бұл жерлің барлығын зерттеп, зерделегенбіз. Мынау жәндегі кедергі дейміз ғой, пешеходный переходқа. Оның өзі соны қоюды біз өз тарапымыздан тиісті мекемелерге ұсынысымызды тастағанбыз. Бірақ қазіргі таңда осы жаяу жүргіншілердің барлық жүретін жерлердің барлығына жаяу жүргіншілер сызығын сызып, сөйтіп белгілерін қойып қойдық. Светлый канал дейміз, осы Шанхай беттегі соның барлығы менің өзім көкейімде жүрген нәрсе еді. Енді мен бүкіл осы жердегі халықты бір адамның қолымен ол жерде іш нәрсе жасай алмаймыз. Жәнедегі осы жердегі осы жиынды пайдаланып, мен сол жердің тұрғындарын, бүкіл халықты сол жерге сенбілікке шақырып жатырмын. Өздері бір күнді белгілесе, мен арғарай жаңағы көліктер бар, мусорларды алып кететін басқа бар, сосын өзімде осы жерде атсалысып жұмыс жасауға дайырмын. Ел аманатын арқалыған депутат алдағы уақытта да бұқара базынасына бейжай қарамайтынын жеткізді. Өйткені халық қалаулысы үшін сайлаушының сенім үдесінен шығып, ел даму жолында абыройлы қызмет ету басты орында. Ал 6-шы мұнайшы сайлау округінен сайланған Талғат Махашев есепті кездесуде сайлаушылары тарапынан алғыс алды. Коммунизм кіби мөлтек аудандарының тұрғындары халық қалаулысының ықпалымен атқарылып жатқан жұмыстарға ризашылығын білдірді. Десек те әлде жол, жарық мәселесінде қолға алынуы тиіс шаруа аз емес. Дауыл тұрса жарық өшетін, жаңбыр жауса лай балшыққа айналатын көшелер де бар. Шет аймақтарда шет қалған проблемалар осы. Биыл өнеркәсіп өнімдерінің өндіріс көлемі 600 миллион теңгеден асып, өткен жылдың салыстырмалы кезеңмен 88-де 1% құрады. Өңдеуші өнеркәсіп саласында 35 миллион теңгеге жуық қаражаттың өнімі өндіріліп, сала ілгері басып келеді. Облыс орталығында құрылыс жұмыстарының көлемі де артуда. Жаңадан тұрғын үйлер бой көтеріп, қала көркіне көрік қосуда. Іргелі істердің табысты жүргізілуінде депутаттар корпусының қолтаңбасы бар. Талғат Махашев алдымен қаланың әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы хабарлама жасады. Атқарылған жұмыстарды тізбектеп, алдағы жоспарлар туралы айтты. Сонымен қатар биылғы жылы Мәслихаттың ұйытқы болуымен жасалған тірліктерді де тілге тиек етті. Қызылорда қалалық мәслихаты жыл көлемінде 4 кезекті, 10 кезектен тыс 17 тұрақты комиссия отырыстарын өткізіп, сессия қарауындағы 39 мәселе бойынша тиісті шешімдер қабылдады. 14 акті мемлекеттік тіркеуге енгізіліп, тиісті 16 шешім бұқаралық ақпарат құралдарына ресми жарияланды. 2019 жылғы қалалық мәслихаттың жоспарлы сессияларының күн тәртібінде мемлекеттік жастар саясатының жүзеге асырылуы, төтенше жағдайлардың алдын алу, діни экстремизм мен терроризмге қарсы іс-қимыл мәселелері, қаланың салық базасын кеңейту барысы, жергілікті бюджеттің атқарылуын бақылау нәтижелері, қалада туристік саланы дамыту мәселелері, жылу маусымына дайындық мәселелері шығарылып, аталған мәселелерді зерделеу мақсатында және тұрғындар үшін маңызды мәселелер бойынша депутаттық рейдтер ұйымдастырылып, нәтижесінде бірқатар мәселелердің шешілуіне ықпал жасалды. Халық қалаулысы сайлау округі бойынша атқарылған жұмыстарды да шолып өтті. Тұрғындардың ұсынысымен 3 көшеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Олар Ақмаржан 14, Есет Батыр және Махамбетов тұйығының жолдары. Ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген көшелер де бар. Депутаттың есебін тыңдаған тұрғындар халық қалаулысының хабарламасынан атқарған ісінен түйген ойларын ортаға салды. Талғат Бақытбегімнің баяндамасы өте сауапты, сондай жазылған, сондай сауапты айтылды, тыңладық. Осы қалада, қаламыз үлкейіп келе жатыр ғой. Қаладағы осы Талғат сияқты депутаттар көп, сол әрқайсысы өзінің сайланған жеріне көше, жылу, су, газ сияқты мәселе халыққа керек жағдайлардың бәрін сол өзінің сайланған жерінде тартқысы келіп, сонда да болса, Талғат. Мынау енді мен баяндамаңды тыңлап, барлық жерді көрсеткіштер жақсы екен, өте жақсы көрсеткіштер. Енді мынау, сонда да болса, мынау көшені, сол кісілердің арасынан өзіңе қаражат бөлдіріп. Мынау бейленіме күйде, мынау электр желісіне мен қуанып отырмын. Бұрын алюмин сымдары бір-біріне тиіп, жарқылдап, жел дауыл болса, жарқылдайтын еді. Қазір өзі бұл мәселе жақсы шешілді. Осымен мен сіздің жиындарыңызға 2 рет қатысып отырмын биылдың өзінде. Жаңа айтып отырсыз ғой, жылына ең болмағанда бір рет есеп беру керек халықтың алдында, сайлаушылардың алдында. Менің көріп отырғаным 2 рет биылдың өзінде енді. Мен қатыспаған кезде де болған жар еді. Мен келіп қатысып отырғаныма осы 2-ші рет. Жаңа жүзекең айтып жатыр ғой, өте сауатты айтылды, баяндама сауатты жазылған, жұмыс атқарылғанда мен де соған қосыламын. Ол баяндаманы сауатты жазу үшін жұмыс істеу керек. жұмыс істемеген адам баяндаманы не деп нетін айтатын іс болу керек. Я оны істеп жүргенімді көріп отырмыз. Сонымен қатар бірқатар тұрғындар өздері тұратын көшенің проблемасын алға тартып депутаттың қаперіне салуды жөн көрді. Ақмаржан 18, Ақмаржан 19 деген көшеден келіп едім. Қазір Егемен деген көше көшіп келгеніне қазір 5-6 жыл болды. Алдының отырғанына 12-13 жыл болды. Сол жерде свет жоқ, сосын және жол. Свет жаңа өзіміз қолдан тартып алғанбыз. Кішкентай жел болса болды, сөніп қалады. Қай бір күні 3 күн светсіз отырды. Сосын бір-біріне жалап алған ғой бәрі. Кешке қарай балдардың сабағы оқуы, балдардың телевизор көру жаңалықтарында солар нашарлап отыр да. Сосын жолымыз. Жол екібастан көшемізде жоқ қой. Сол жолдан мына Жаппасбай көшесіне шыға алмай жүрміз. Жаңа сана Жаппасбай көшесімен балдар ойнайтын жаңа не салт дедіңіз ба? Соны нені бордюрді басып, соны үстімен шығамыз Жаппасбай көшесіне. Осылайша халық қалаулысы жыл бойы атқарылған жұмыстарын саралап, тұрғындар ұсыныс сауалынан алдағы тірлігіне бағдар алды. Нөмірі 7-ші Ақмешет сайлау округі бойынша биыл жол жөндеу, жарық бағаналарын орнату сынды жұмыстарға қаржы қаралып, бірқатар жұмыстар атқарылды. Сайлау округінің аумағына Ақмешет мөлтек ауданымен қоса Талсуат, Қызылөзек ауылдық округтері кіреді. Есепті жиында сайлаушылар қоғамдық көлік мәселесіне мектепті күрделі жөндеу, оқушылар тасымалына қатысты ұсыныс пікірлерін айтты. Ал қалалық мәслихат депутаты Қайрат Ерназаров бұл мәселелерді өз назарына алатындығын мәлімдеді. Қалалық бюджеттен 12,2 миллион теңге қаржыға Ақмешет мөлтек ауданының Сахи Романов көшесінен Саламатов көшесіне дейінгі аралығындағы жол асфальттануда. Жол жөндеу жұмысы ендігі жылы аяқталады деп күтілуде. Ал Шымбайдағы кәріздік насостық станция күрделі жөндеуден өтті. 7-ші Ақмешет сайлау округіне қарасты Қараузек ауылында да жол жөндеу жұмыстары жүрді. Жарық бағаналар орнатылды. Талсуатта өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында Саудбаев көшесінің тұйығына тас төселді. Тындырымды істе әрине жергілікті билікпен біте қайнаса жұмыс істеп келе жатқан өкілді орган мәслихаттың ықпалы зор. Біраз жұмыстар атқарылды. Жол мәселесі, жарық мәселесі, одан қалды мектептінде жаңа кейбір мәселелері, терезе ауыстыру басқа, одан қалды ауылдық округтегі мынау Айнакөлдегі, мына Қараузек ауылдарындағы жаңағы жол мәселесі, одан қалды Қараузек станциясындағы ауызсу мәселесі, біраз мәселелер енді біраз шешіліп жатыр енді. Жалпы біздің қалалық мәслихаттың жалпы мына бюджет жағында, басқа жағында атқарылып жатқан жұмыстары орасан зор деп айтсақ та болады. Балалы анамын, ойымыздағы өзекті мәселелерді айттық, шешімін табуға келісті бұл кісі. Мектептің ремонтына, есік алдындағы асфальтын жөндеп беруге, балдардың жаңағы жолға қатынау көліктерін шешіп беруге келісті. Енді бұл кісінің сұрақтарына өте қанағаттарлық жауап алдық сұрақтарымызға. Азаматтардың барлық сындарлы өтініш тілектерін жедел әрі тиімді қарастыратын, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру бәрімізге ортақ міндет. Бұл мемлекет басшысының парасатты пайымы. Президент мемлекеттік өкілді органдардың бұқарамен тығыз байланысын нығайту арқылы табысты көрсеткіштерге қол жеткізуге болатынын атап айтты. Ендеше депутаттардың халық алдындағы есепті кездесуі де қоғам мен мәслихат алдындағы бірқатар мәселелердің шешімін табуына сеп болары айқын. Ендеше халықтың депутаттың мәселен шешуге деген ынта ықыласы зор болсын. Келесі мәслихатта жүздескенше.